Қызылжарда көп қабатты үйдің құрылысы кезінде жұмысшы қаза тапты. Бұл туралы марқұмның інісі бұқаралық ақпарат құралдарына мәлімдеді. Айтуынша, кірпіш қалаумен айналысқан жігіт бетонның үстіне құлап басын жарған. Бұл қайғылы жағдайға құрылыс компаниясы кінәлі дейді туыстары. Өңірден Абзал Құрманкин. 47 жастағы Қалел Маденов 7-ші қабатта үйдің қабырғасын қалап жатқан кезде темір сатыдан құлап кеткен. Цемент ертіндісі оның басына түскен. Марқұмның туыстары қайғылы жағдайға құрылыс компаниясын кінәлейді. Отсутствие техники безопасности. Құрылыс компаниясында қауіпсіздік талаптары мүлде сақталмаған. Менің ағам 1,5 метр биіктіктен құлады. Ал кірпіш қалаушыларға арналған темір сатыда 1 метр 30 сантиметрден бастап бөгеттер орнатылуы тиіс. Бұдан бөлек үйдің сырт жағында әр 3 қабат сайын құлаған адамды ұстап қалатын тор болуы тиіс. Бұл кәсіпорынның көтергіш крандарында да біраз ақау бар. Ал кәсіпорын өкілі барлық техникалық талаптарды сақтап отырғанын айтады. Мәселен, марқұм күнде жұмысқа шығар алдында қауіпсіздік нұсқаулығынан өтіп жұмысқа қажетті барлық құрылғымен қамтамасыз етілді дейді. Производил укладку кирпича в середине здания. Қалел Маденов үйдің сыртқы қабырғасын емес, бөлме аралық қабырғалар тұрғызды. Біздің арнайы журналымыз бар. Ол нұсқаулықтан өтіп, күнде оған қол қойып жүрді. Біз жауапкершіліктен қашып жатқан жоқпыз. Марқұмның туысқандарына жаназаны өткізу үшін қаржылай көмек көрсетіп, батаның ақшасын жинап бердік. Біз қазір жүргізіліп жатқан тексерістің әділ өтуін қалаймыз. Қалел Маденов аталған құрылыс компаниясында 1 ай ғана жұмыс істеген, штаттан тыс еңбек еткен. Сондықтан ол мен кәсіпорын арасында қызмет көрсету жөніндегі келісім шарт қана болған. По договору оказания услуг. Жұмысшы мен құрылыс кәсіпорнының арасындағы келісімшарт азаматтық сан жүйесімен реттеледі. Яғни бұл оқиға арнайы тексеріске жатпайды. Марқұмның туысқандары өз шағымдарын азаматтық кодекске сай сотқа жүгінуі тиіс. Ал полиция қылмыстық іс қозғап оқиғаның мән-жайын зерттеп жатыр. Ал қапияда көз жұмған азаматтың артында шейітте 3 баласы қалды. Абзал Құрманкин, Евгений Мутыл, Астана Таймс, Петропавл.